Армысыз ағайын, арнамызға енді келіп қосылған көрермен болса, орта толсын дейміз. Біз бағдарламамызды жалғастырамыз. Жалпы түрлі аңдарды, мысықтарды, жан жануарларды, құстарды ауруханаға жатып тамашалауға болады. Қалай дейсіз ғой? Онда мүмкіндікті біздің қаламыздағы еріктілер, қайырымды жандар жасап отыр. Олай болса, бұл қандай жоба? Оны дәл қазір бейнесюжеттен көретін боламыз. Одан кейін, бірер минуттан кейін біздің студиямызда осы істің басы қасында жүріп, ұйытқы болған жан қонақта болады. Оған қояр сұрақтарыңыз болса, міндетті түрде хабарласып қойсаңыздар болады. 21-44-50 біздің тікелей эфирдегі телефон нөміріміз. Студенттер мен оқушылардан құралған еріктілер бірнеше күннен бері балалар ауруханасында. Қызу жұмысқа кіріскен жастар оннан аса палатаны безендіріп, аңқұстардың суретін салып түрлі түсті бояп шыққан. Осылайша жастар өздігінен жүріп, тіпті далаға шыға алмайтын ауыр науқастардың аз да болса көңіл күйін көтергісі келетіндерін айтады. Аппақ кабинеттің алдында балатан ішінде отырады. Сондықтан біз осылай көмектесіп, көмегімізді тегізіп, өзінің сүйікті кейіпкерлерін, мен ешкі тағы өте күшті кейіпкерлерін жанында, хотя бы өзім бір бақытты ретінде сезініп, ауырын сәсіп, бір екі уақытқа ғана бір есінен шығарып, қазіргі таңда 50-ден аса балдырған балалар ауруханасында ем алуда. Олар әрдайым өзгелердің қолдауына зәру. Сондықтан түрлі түсті суреттер мен ертегі кейіпкерлері, жан жануарлар бейнесі балалардың көңілін аулап, дерттің ертерек аяғына әсері мол дейді дәрігерлер. Балдар ауыр науқастарға, жалпы науқастарға өте қатты көмегін береді. Психоэмоционалды ойын әсер етеді. Төсекке таңылып, ауруханада айлап жататын науқастардың аналары болса, игілікті іс жасаған жандарға дән риза. Таныс болыңыздар. Бүгін бізде қонақта Айгерім Жұмағалиева, Қазальянс қоғамдық бірлестігінің жергілікті өкілі, дәл осы шараның ұйымдастырушысы десек те болады. Айгерім, қош келдіңіз. Көңіл күйіңіз қалай? Саламатсыз ба? Жақсы, рахмет. Жалпы бұндай жоба біздің облысымызда ең алғаш қолға алынған, бұрын-соңды мұндай болмаған, десек те дәл осы ерекше жобаны қолға алуыңызға не түрткі болды, Айгерім? Енді осыдан бірнеше ай бұрын желілерде осындай бір кішігірім шараны жайлы оқығаным бар еді. Біраздан ұлым ауырып қалып, сырқаттанып, осы жерде жергілікті больницаға түстік, ауруханаға. Балам енді жасы үлкен болғаннан кейін жалғыз жатты. Жаңағы жалғыз жатқаннан кейін шағымданады ғой. Ішім пысып жатыр, мынаның іші әппақ, палатадан шықпаймыз депті. Сол кезде жаңағы іс-шара ойыма келді, бірақ енді кішкене айырмашылығы, ол жердегілер тек қана бір-екі қабырғаны бояса. Бұған дейін болған шаралар, иә? Иә, бұған дейін болған шаралар басқа да қалаларда болып жатыр, бірақ айтқанымда енді олардың өзгешелігі бір-екі қабырғаны ғана бояған. Мен жаңағы Қазальянс қоғамдық бірлестігіне осы ұсыныспен шықтым. Біз тек қана бір-екі қабырға емес, әрбір палатаны бөлімшені неге боямасқа. Тіпті бұл Біріккен ұлттар ұйымының конвенциясы бар, балалардың құқығын қорғау жайлы. Ол жерде жазылған бұл. Балаларға арналған палаталарда, бөлімшелерде міндетті түрде сурет болу керек. Соған неге істемеске деген ұсыныспен шықтым, сол кісілер қолдап, сол кісілер бірден қолдады ма сізді аурухана басшылары? Иә, қуанып қалдым, бірден қолдады, ол кісілер де қуанып, неге істемеске, келіңіздер, істеңіздер деп. Қазірде ол бітіп қалған жоқ, біз бір бөлімшені бояп шықтық, Құдай қаласа басқа да бөлімшелерін боялады, әлі басқа да жандарды, адамдарды іздестіріп жатырмыз. Енді қараңыз, біздің бөлімшісі сіздер нейрохирургия бөлімшесінде, иә? Оннан аса палатаны безендіріп шықтыңыздар. 14 палатаны безендіріп шықтыңыздар. Енді онда да қаншама бала жатыр, науқас ем алып жатыр. Сондағы балдардың сіздерге айтқан ойларын біле алдыңыз ба? Қуанған балдар болды ма? Ойлардан бұрын жаңағы жанарынан ақ көрініп тұрды. Қуанып, жүре алатын балалар жүгіріп келіп жаңағы жерден қарайды. Мына бір-бірімен, мынаны білесің бе, мынау ана мультфильмнің кейіпкері ғой, мен мынаны көргенмін деп мақтанып сөйлеп жатады. Немесе жаңағыдай жатқан балалар да бар, ол жерге кіргенінде жаңағы енді мамасы, көбінесе мамасы жатады ғой, укол капельница істеген кезде жаңағы суреттерге қаратып баланы алдандырады да. Сөйлесіп, иә, сөйлесіп жаңағы суретке, суреттерді көрсетіп, соған кәдімгідей қуанып қаласың. Көңілдері алданып. Иә, көңілдері, ол тек қана бұл кішкентай балалар үшін ғана емес, бұл біздің мына қоғамдық бірлестіктің бірде бір мақсаты, бұл жастарды ұйымдастырып. Бұл тұрса кейінірек. Саламатсыз ба, тыңдап отырмын, сұрағыңыз қоя беріңіз. Мен сұрақ қояйын деп едім, жалпы бұл кісілер больницаны бояп жүр ғой, сол балаларға қаншалықты әсер етіп жатар, және алдағы уақытта тағы қандай больницаларды бояйсыздар,
Сонымен қатар жалпы үйге шақырса, егер тапсырыспен үйлерді бояп бере ала ма, сол жайлы сұрайын деген едім. Рахмет сұрағыңызға. Енді өкінішке орай біз үйлерді барып бояп бере алмаймыз. Наверное, өткені бұл енді іс-шара қазір енді біз ауруханаларға көмек етсек, бағытталған, сол көмек етсек, балаларға бір қуаныш сыйласақ деген мақсатымыз бар. Қазір енді басқа да өңірлермен сөйлесіп жатырмын, әкімдіктермен дегендей түлкі басқа барып қайттым жақында, Құдай қаласа осы орда басы, отырар басқа да аудандарға барып сөйлеспекшімін, өйткені ауылдағы балаларды бұндай іс-шараға мұқтаж деп ойлаймын, тек қана бұл қаламен шектелмесін деп. Енді мына нейрохирургияны бітіргеннен кейін айтқанымдай, енді онкологияны да сөйлесіп қойдым. Осы Шымкент қаласында? Шымкент қаласында онкология балалар бөлімшесімен кеше ғана барып сөйлесіп қайтқанмын. Осы жергілікті қайырымды жандар деген еріктілер тобы бар, сол кісілер жалғастырмақ істейді солар. Тіпті сіз, біз білеміз, бүгін дәл қазір сіз жолдан қалдырып отқан жайымыз бар, осы студиямызға келу үшін, басқа адамдарға барып, жаңағы ісін жалғастыру үшін. Бізге тағы да көрермен хабарласып тыңдап көрейік. Саламатсыз ба, тыңдап отырмыз. Саламатсыз ба, мен қояр сұрағым бар еді. Қазір мына үйлердің, көп қабатты үйлердің сыртына суреттер салынып жатыр ғой, оның рұқсаты. Жалпы ол нені білдіреді, соны балаларымыз сұрағанда не деп айтсақ болады, қандай мағынаны білдіреді ол? Рахмет, енді не дейсіз, бізге тақырыпқа тікелей қатысы болмаса да, өзіңіз білесіз, Мұсар шағын ауданында осы жақын күндері суреттер салынып жатыр. Бұл енді арт стрит дейді ғой, бұл бізге қатысы жоқ, өкінішке орай, бірақ... Жабайы көше сурет деп тәкеткелі, иә? Иә, енді жабайы көше сурет дегенде, кішкене бұл да бір әсемдеудің түрі деп ойлаймын. Қаламыздың бояу болғаны, суреттер, түрлі түсті суреттер болғаны көңілді көтеріп, кішкене жағымды жағынан пайдасы тиеді деп ойлаймын. Ал енді палатадағы түрлі түсті суреттер, жануарлар, аң, құстар, мен өзім де барып көрдім, сонда әдемі салынған. Яғни сіздер суретшілерді қайдан таптыңыздар, қалай тарттыңыздар, және неге дәл осы аң, құстардың суретін салдыңыздар, неге басқа суретті салмасқа? Бұл кісілерді таптым дегенде іздендім, осы қалада қандай суретшілерді қайдан тапсам болады деп, сөйтіп арт студия Пиктор деген бар екен, филиалы алматылық арт студияның. Сол кісілерге барып айтып едім, ол кісілер де бірден қолдап кетті. Рамазан басталып жатыр, рахмет сізге, бұл да бір сауапты істеп. Сол кісілер келіп бізге жаңа эскизін салып береді, карандашпен жаңа неге қабырғаларға. Біз ар жағына еріктілермен барып жаңа бояп шықтық. Аңдар дегенде біраз талқыладық. Иә, біраз нұсқалар болды, біраз талқыладық. Жаңағы больницаның енді главврач. Сол кісілермен, бас дәрігермен сөйлесіп, жаңағы ішінен сол соған тоқтадық. Ол кісі өзінің нұсқасын ұсынды ма сонда? Иә, енді ол кісімен де сөйлестік, басқа да қызметкерлермен сөйлестік. Және әр бөлімшенің өзінің ерекшелігі бар ғой. Мәселен, қазір енді онкологияны сөйлесіп жатырмыз. Онкологияға кішкене бір өзгешелеу оюларды салсақ деп отырмыз. Оюларды енді балаларға тек қана ою емес, бір таныс бір бейне болу үшін бәлкім қазақи ертегілердің кейіпкерлерін саларымыз деп отырмыз. Енді ол әлі талқыланған жоқ, талқыланып шешімі қабылданады деп ойлаймын. Құрметті көрермен, біздің бүгінгі сұхбатымыз тікелей эфирде. Егер де дәл осы іс-шара қатысты бір бүгінгі қонағымызға қоятын сұрағыңыз болса, сонымен қатар бұл іс-шара қатысқандардың дені еріктілер, мүмкін ерікті болғыңыз келіп қалар. Ол да сауапты істейді, ол болса қатысыңыз, сұраңыз, біліңіз, 21-44-50 біздің тікелей эфирдегі телефон нөміріміз. Осы еріктілер туралы айтыңызшы, жалпы қазір жастар табу қиын, өйткені барлығы жазғы демалыста үйіне, ауылына, басқа қалаға қыдырып кетті дегендей. Еріктілер қаншалықты белсенділік танытты бізде? Еріктілер бұл Қазальянс осы жылдың басында тегін ағылшын курстарын ашқан еді. Бұл келген мектеп оқушылары да, студенттер де сол курстың оқушылары. Мына жобаны қолға алған кезімізде сол балаларға өтініш білдірдім, ұсыныс білдірдім. Осындай істейін деп жатыр, қалай қарайсыздар деп. Бір айта кетерлігі, енді бұл Шымқалада ғана емес шығар деп сенемін. Бүкіл біздің Қазақта енді өзіміздің жүрегіміз жылы ұлт деп ойлаймын. Балаларда әрдайым біз былай енді талқылап сөйлескен кезде айтып отырады. Жаңағы детдомға барып қайттық, жаңағы жетімдерге көмектесіп қайттық деп, немесе жүріңдер келесі аптада барып қайтайық деп, осындай іс-шараларға өздері де қатысып жүреді. Сондықтан бұл істі айтқан кезімде де басында күмәнданған едім, шынын айту керек. Осы келе ме екен, келер ме екен, енді жас қой деп та, келмей қала ма, бір күн келіп ертең екінші күн келмей қалса қайтемін, басқа да адамдар іздестіру керек қой деп. Бірақ қатты қуантты,
күнде келеді. Таңертең менен бұрын барады кейде. Жаңағы суретшілер енді еске салып кетті ғой. Барады да кімдермен сол жердегі медбикелермен сөйлесіп, жаңағы палаталарды босатып, мен сізақ бастап, өздер салып, өздер әдемлеп, тіпті керемет қатты қуаныштымын. Және бұл шараның тағы да бір мақсаты, мен жаңа айтып отырмын, жастарды біріктіріп, бұл жай далада басқа бір іспен айналысып жүргенше игі іспен айналысын деп та. Ішінде жүрген кезде олар да қуанып жатыр. Ана балалардың қуанғанын көреді ғой. Жаңа мамалардың айтқан алғыстарын естиді. Сөйтіп айтады, мен кейбір балалар бар, мәселен біз бояп жатсақ, көрші палатада балалар жылап жатады. Соған жаңағы жерде айтады, ойбай, мынау қиын, қандай жақсы болды осы сурет. Біз кішкене болса да солардың сырқаттарына бір демеу болған шығармыз деп та. Немесе енді қатты сырқат балалар бар, оларды көрген кезінде жаңағындай, мен бұны тек қана теледидардан көруші едім. Бұндай балалардың бар екендігін ойыма келмейтін, жаңағындай бір параллель бір әлемде өмір сүретін сияқты бұндай балалар деп ойлайтынмын. Көргеніме қуаныштымын деп, аянышты деп, өте қуанады. Рахмет. Яғни өзіге қуаныш сыйладың, өз қуаныш дейсіз ғой. Иә, әрине. Олай болса, әйгерім, бізге бүгін келіп сұхбат бергеніңізге алғысымызды білдіреміз. Ісің сіздерге аса берсін, жүзеге аса берсін. Оған жүзеге асуына біздің оңтүстіктің жастары, белсенді жастар өзінің үлесін қоса берсін дегім келеді. Рахмет сізге. Құрметті көрермендер, біздің бүгінгі сұхбатымыз осымен тәмам. Арнамен бірге болыңыздар.